Қазақстанда кезектен тұс президент сайлауы өтеді. Мемлекет басшысының сайлауы 2019 жылдың 9 маусымына белгіленді. Қасым-Жомарт Тоқаев алдағы сайлаудың ашық әрі әділ болатына кепілдік беретінін атап өтті. Твердо считаю, досрочные выборы главы государства абсолютно... Кезектен тұс сайлау туралы шешім қабылдау өте маңызды, әрі қажетті қадам деп есептеймін. Сондықтан елдегі қоғамдық саяси келісімді қамтамасыз етіп, алға басу үшін әлеуметтік-экономикалық мақсат міндеттерді лайықты жүзеге асыру үшін бізге айқындық қажет. Оның үстіне әлемдегі ахуал бұлыңғыр болып тұр. Бұл отанымыздың қауіпсіздігіне сын қатер әкелуі мүмкін. Біз ішкі және сыртқы саясатымыздың сабақтастығын, болжамдылығын және тұрақтылығын растауымыз керек. Елбасы ұсынған әлеуметтік бағдарламаларды ойдағыдай сәтті әрі тиімді іске асыруымыз керек. Мұндай шешім тек халықтың тікелей еркімен сайлауда қабылдануы қажет. Қазақстан демократиялық мемлекет, президент халықтың таңдауымен сайланады. Демократическое государство, и президент будет избран согласно воле народа. Президент мерзімінен бұрын сайлау туралы жарлыққа қол қойды. Жақын уақытта орталық сайлау комиссиясы іс-шаралар жоспарын бекітеді деп күтілуде. Құжатта сайлау науқанының барлық шарттары мен рәсімдері қамтылатын болады. Атап айтқанда, кандидаттарды ұсыну және тіркеу уақыты белгіленеді. Сондай-ақ сайлау науқанына қанша уақыт жұмсалатын нақтыланады. Айта кетейік, республикалық қоғамдық бірлестіктерден бір ғана кандидат мемлекет басшысының лауазымына сайлауға түсе алады. Қазақстан әлемдік астық нарығынан өз орнын тапқан жеткізуші мемлекет. Ауыл шаруашылығы министрлігінің хабарлауынша, биылғы шілде айына дейін еліміз Әзербайжан мен Грузияға 1 миллион тонна астық экспорттауды жоспарлап отыр. Отандық өнімнің сапасы жоғары болғандықтан оған деген сұраныс бар, дейді мамандар. Бүгінде Қазақстан Иран нарығында игеруде. Ислам мемлекетінің ұн өндірушілері бірлесіп, астық өңдеуге қызығушылық танытып отыр. Бұл ұнды үшінші елдерге реэкспорттауға мүмкіндік береді. Мы видим тренд, что наше качественное зерно. Біздің астығымыз сапалы, оған деген сұраныс артып отыр. Ең бастысы қазақстандық бидайдың бағасы көтерілді. Қазіргі кезде дәстүрлі нарықта да, жаңа нарықтарда да экспорт көлемі ұлғайғандығын байқадық. Ауғанстан, Орта Азия нарықтарын сақтап қалу біз үшін аса маңызды. Очень важно сохранить рынки Афганистана, Средней Азии. С точки зрения экспорта год был довольно успешным. Мы прогнозируем порядка 10,5 миллионов. Экспорт жағынан алып қарасақ, жыл табысты өтті. Болжам бойынша экспорт көлемі 10,5 миллион тоннаға жуық болады. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 500-600 мың тоннаға артық. Ал өткен жылдармен салыстырғанда экспорт ұлғайды. Әзербайжан, Грузия нарықтарына шықты. Қытайға жеткізілімдері артты. Также впервые за, не помню, по-моему, с 2011 года вышли на рынок Туркменистана. Сонымен қатар, қазіргі кезде қазақстандық тарап дәнді дақылдар жеткізу квоталарын ұлғайту бойынша Қытаймен келіссөздер жүргізуде. Айта кетейік, соңғы жылдары аспан асты еліне жөнелткен астығымыз 4 есеге артқан. В прошлом году мы собрали 20,3 миллиона тонн. Өткен жылы біз 20 миллион тоннадан аса бидай жинадық. Биылда жиын-терім жақсы болады деп ойлаймыз. Астық трейдерлердің қазақстандық бидайға деген қызығушылығы түсінікті. Біріншіден, әлемдік нарықта тапшылық бар. Сондай-ақ, қазақстандық бидайдан сапалы макарон өнімдері жасалады. Мысалы, осы мақсатта Қытай, Иран елдері бізден алады. Как это делают, например, Китайская Народная Республика в Иране? Аспан асты еліне жеткізілетін қазақстандық астық көлемі өткен жылы 560 мың тоннадан асты. Ал 2020 жылға қарай Қазақстан бұл көрсеткішті 1 миллион тоннаға дейін ұлғайтуды мақсат етіп отыр. Кәсіпкерлерді жеңілдетілген несие бағдарламасына тарту, бизнес жобаларды әзірлеу және қаржыландыру. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының алаңында құрылған қарапайым заттар экономикасы жобалық кеңсесі осы мәселелермен айналысады. Осындай мекемелер ел аймақтарында түгелдей ашылуда. Оның құрамында кәсіпкерлер палатасы мен кәсіпкерлікті қолдау қорының, сонымен қатар екінші деңгейлі банктер мен жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері де бар. Кеңсе ірі кәсіпорындармен қоса орта және шағын бизнес нысандарында қаржыландырады. Ұсынылатын жобалар міндетті түрде өнім өңдеу, жеңіл өнеркәсібі және агроөнеркәсіптік кешенге қатысты болуы тиіс. Жақында кеңсе Талдықорғанда ашылды.
порядка 65 компаний выявили. Без 65 компанияның қаржылық айналымы жеткіліксіздігіне байланысты несиеге иек артқысы келетінін анықтадық. Қазірдің өзінде 3 компанияның құжаттары екінші деңгейлі банктерге жөнелтілді. 12 кәсіпорын бизнес жоба әзірлеп, қажетті құжаттарын жинауға кірісіп кетті. Айта кетейік, халық тұтынатын тауарлар өндірісін қаржыландыру республикалық бюджет есебінен жүргізіледі. Бұл мақсатқа 600 миллиард теңге бөлінген. Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағында жақында 12 жаңа кәсіпорын ашылады. Айрықша жағдайларды қарастыратын аймақ Қазақстандағы ірі экономикалық жобалардың бірі. Ол логистикалық және индустриялық аймақтан тұрады. Сонымен қатар қазір құрғақ порт көлік логистикалық кешені жұмыс істеп тұр. Онда 3 жылда контейнерлерді өңдеу көлемі 18 есеге артқан. На сегодняшний день на территории специальной экономической зоны. Қазір арнайы экономикалық аймақта 12 кәсіпорынның құрылысы қызу жүріп жатыр. Бұл ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеп, консервіленген тағам түрлерін, джем, тоссап шығаратын компаниялар тобы. Тағы біреулері екі жобаны қолға алып отыр. Атап айтқанда, біріншісі бетон шығаратын зауыттың құрылысы, ал екінші жоба бұл арнайы экономикалық аймақтың резерв аумағында салынатын технопарк. На резервной территории специальной экономической зоны. Сонымен қатар Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағында экспорттық әлеуеті жоғары тағы да бір жоба жүзеге асырылмақ. Жуырда қоспа жем зауыты пайдалануға берілді. Қазіргі кезде екінші кәсіпорынның құрылысы аяқталуға жақын. Онда жылына 60 мың тонна дәнді дақыл өңделмек. Мұнда жартылай рационды қоспа жемнің барлық түрі шығады. Сондықтан Алматы облысы Панфилов ауданының сұранысын толық қанағаттандырып отырмыз деп айталамын. Сонымен бірге Қытаймен шекаралық сауда-саттық аясында өнімнің 40% экспортқа бағытталады. Айта кетсек, келешекте Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағында 80-ге жуық кәсіпорын іске қосылмақ. Алдағы уақытта мұнда бірқатар жеңіл өнеркәсіп нысандары жұмыс істей бастайды. Олар негізінен киім-кешек пен аяқ киім шығаратын болады. 2023 жылға дейін жалпы құны 485 миллиард теңгені құрайтын 13 жоба жүзеге асырылады. Қазақстандық тағам өнеркәсібінің өнімдері Ташкентте халықаралық Узфуд 2019 көрмесінде ұсынылды. Осымен 19-шы рет ұйымдастырылып отырған шараға дүниенің 25 мемлекетінен ең ірі деген 200-ден астам кәсіпорын қатысып, тауарларын таныстырды. Сонымен қатар ірі өндірушілер соңғы үлгідегі түрлі тағам жасайтын қондырғыларын да ұсынды. Өзбекстан нарығында қазақстандық өнімдерге деген сұранысы жоғары. Көршілерді әсіресе бидай мен ұн өнімдері, оның ішінде кеспе мен жайма қызықтырады дейді көрмеге қатысушы павлодарлық компанияның өкілі. Интерес есть к нашей продукции. Көрмені тамашалап келгендер мен сауда саласының өкілдері біздің өнімге қатты қызықты. Кейбір өнімдерге қатысты туындаған сұрақтарына барынша жауап беріп, бүгін шүгесіне дейін түсіндіріп жатырмыз. Олар әсіресе біздің ет асуға керек өнімдерімізбен жаймамызды жақсы білет. Бұл біз үшін өте маңызды. Өйткені бұл қазақ халқының ұлттық тағамы. Енді осыларды Өзбекстан нарығына шығаруды жоспарлап отырмыз. Поставщики продуктов питания встречаются. Азық-түлік тауарларын жеткізуші компания өкілдері Өзбекстанның ірі сауда өкілдерімен жүзбе-жүз кездесіп, тікелей келісім жүргізіп жатыр. Былтыр бұндай кездесулер нәтижелі болды. Қазірдің өзінде бірнеше тасымалдаушы компания біздің нарықта өз орындарын тапты. Ал биыл қатысушылар санын көбейтіп, ірі сауда орталықтарының өкілдерін де қалдырмай шақырдық. Тәжікстанның тамылжыған табиғатымен қатар елдің киелі мекендері жергілікті халықтың өткені шетелдік туристердің назарын жаулап келеді. Сырттан келген саяхатшылардың дені Гиссары тарихи мәдени қорығына бас сұқпай кетпейді. 17 гектар аумаққа жайылған кешен Ұлы Жібек жолы бойындағы көне керуен қаласының негізінде құрылған. Құрылысына 500 жыл болған бекініс қақпасы 16 бірдей бұзылған қамалдардың орнында көтерілген. Өткен ғасырдың 20-шы жылдарына дейін Шығыс Бұқара әмірлігінің астанасы болған Гиссар шаһарының тарихы бағзы заманнан бастау алады.
1946 году в Гесаре археолог археолог Алексей Павлович Окладников осы мекеннен тас дәуіріне тән жәдігерлерді тапқан. Ол көне қалдықтар шамамен 8000 жылдық тарихы бар мәдениетке жатады. Сондай-ақ қала кезеңінің моласы анықталды. Жерлеу рәсімінің жасалғанына 4200 жыл болған. Осының бәрі Гесардың тарихы бай әрі ежелгі қала екенін айғақтайды. Тіпті бұл қасиетті мекенді біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырда гректер басып алғандығын дәлелдейтін жәдігерлерде көптеп табылған. Оның бірі жақында құрылысы жаңғыртылған амфитеатр, ал 6-ші ғасырда Қамал Парсы империясының қарамағында болған. 8-ші ғасырдан билік толықтай ислам елдері әмірлерінің қолына көшкен. Оның жұрнақтары көне медресе, кесенелер мен мешіт сынды діни нысандар бүгінде қайта қалпына келтіріліп жатыр. Орта Азия халқының 1000 жылдық ғұмырын бастан кешкен бекініс әлем кезіп жүрген туристердің үлкен қызығушылығын тудыруда. Былтыр ғана бекініспен 9000-ға тарта шетел саяхатшысы танысып үлгеріпті. Душанбеге алғаш рет келіп тұрмын. Елдің тарихына бұрыннан қызығатынмын. Сәті түсіп, Тәжікстан жеріне турист ретінде аяқ бастым. Гесар бекінісін толықтай тамашалап үлгермедім. Бірақ бұл мекеннің Иран, Тәжік, Ауған мен Өзбек сынды Азия халықтарының ортақ мәдениетінің шоғыры екенін білемін. Жалпы бекініс теңіз деңгейінен 850 метр биіктікте жайғасқан. Қазіргі таңда кешеннің ең биік шыңында шаһардың ең соңғы әміршісінің сарайы қалпына келтіріліп жатыр. Жаңғыртуды талап ететін тарихи нысандар жетіп асады дейді мамандар. Бүгінде Ғиссар алқабындағы сәулетті нысанның тек 20% ғана зерттелген. Сондықтан туристерді әлі тың жаңалықтар күтіп тұр. Сахна сыртындағы өмір. Астана балет театрының экскурсиялық бағдарламалары көпшілік арасында ерекше танымал болды. Бірнеше айдың ішінде олар қазақстандықтар ғана емес, шетелдік қонақтар тарапынан да зор қызығушылыққа ие болды. Елордаға саяхатшыларды көптеп тарту мақсатында театр бірқатар туристік ұйыммен сәйкес меморандумға қол қойған. Из культурных объектов вот Астана балет вот первый вот мәдени нысандардың арасынан Астана балет бірінші болып осындай меморандумға қол қойып қала тұрғындарына туристерге туристік компанияларға арнап экскурсиялық тур ұйымдастырды. Басы жақсы болды. Қаламыздың мәдени ошақтарын аралап көргісі келетін адамдар көп. Меніңше олар туристер тартуға қауқарлы. Тем привлекательнее будет город и тем больше будет туристов. Театр башлығы атап көрсеткенде қол қойылған келісімдер елорданың жалпы еліміздің туристік кластерінің тартымдылығын, бәсекеге қабілеттілігін арттыруға бағытталған. Это очень важно. Я считаю, что у этого большое будущее. Бұл бағыттың болашағы зор деп ойлаймын. Біз тұрақты негізде фотокөрмелер, экскурсиялық бағдарламалар ұйымдастырып тұрамыз. Олардың тақырыптары әр қилы. Алдағы уақытта Астана балетте театр көрмелерін өткізу жоспарымыз бар. Қызықты жобаларды ойластырып жатырмыз. Сондықтан биыл және келесі жазда елордамызға келетін туристер міндетті түрде біздің театрға келіп қызықты экскурсияны тамашалап, рухани байып қайтары анық. Қазір біз осы бағытта жұмыс жүргізіп жатырмыз. Наш объект, потому что мы работаем над тем, чтобы нашему зрителю, нашему посетителю было очень интересно. Махаббат аңызы, күлше қыз, Астана балет өнер сүйер қауым үшін мүлдем жаңа қойылымдар дайындап жатыр. Сондай-ақ шағын спектакльдерді театрдың экскурсиялық бағдарламаларына енгізу қарастырылып отыр. Домбыра халқымыздың қайғы мен мұңын, қуанышы мен шаттығын ғасырлар бойы жеткізіп келе жатқан сенімді серігі. Музыкалық аспаптың көнелігін дәлелдейтін жәдігер шетел мұрағатынан табылды. Ең көне баба домбыраның бөлшектерін қазақстандық ғалым Әзілхан Тәжікеев анықтап отыр. Сыр өңіріндегі жеті асар қалашығынан табылған біздің заманымыздағы 4-ші ғасырға жататын аспап Мәскеудегі Шығыс музейінің архивінде сақтаулы тұр. Оны кезінде ғалымдар белгісіз ағаш бұйым ретінде сақтап қойған. Фотоға толық сұлбасын қағазға салып көрген мамандар енді сол көне аспаптың түпнұсқасы негізінде көшірмесін жасауды көздеп отыр. Енді осындай музыкалық саз аспап шекті басқа да аймақтардан табылып отыр. Моңғолиядан, Алтайдан,
Монголиядан табылган бул бүгүнгө дейин ата домбыра аталып кеткен домбыраны ғалымдар 7-ші ғасыр мерзімдейді. Алтайдан табылған музыкалық аспап бұл қобызға жақын, оны қимақтардың кезеңі мерзімдейді, яғни одан да бері. Ал енді бұл қоссаз домбыраның табылып отқан, оның 4-ші ғасыр мерзімделуі, және оның біздің өлкемізде Сыр өңірінде табылуы, бұл осы шекті домбыраның бір түрі ретінде бұл ең көне, яғни баба домбыра деп айтуға да негіз бар екенін. Негіз бар деп айталамыз. Қазақтың қара домбырасының ұрпақтан ұрпаққа сол күйі жетуі халық шеберлерінің еңбегі. Нұркен Молдасан мен Қуаныш Біләл ұлы атадан балаға мирас болып келе жатқан кәсіпті жалғастырып келеді. Олар домбырадан өзге де саз аспаптарын өз қолдарымен жасайды. Ұлттық аспаптардың ішінде жаңағы бәрін жасаймыз, домбыра, қобыз, жетіген бар, шертеріміз бар, бас домбырамыз бар. Дабылдар бар, дабылпаздар бар, ұрмалы, үрмелі аспаптар көбесіз олай жасаймыз. Сонда сыбызға жасадық, бірақ сасырына жағына жасаған жоқ біз оны. Сазбен жұмыс істейтін адамдар жасайды ғой. Қазақтың қара домбырасын серік еткендердің қатарында шетелдіктерде аз емес. Голландиялық Уолтер Виллинг алғаш рет домбыраны 3 ай бұрын қолына алған. Бүгінде ол қазақ тілінде ән айтып күй орындайды. 59 жасар Уолтер оралдық шетелдік компаниялардың бірінде инженер болып істейді. Музыкаға әуешан, көптеген музыкалық аспаптарда ойнайды. Домбыраны тез меңгергені де содан болар. Ұлттық аспап қазақ тілін меңгеруге де септігін тигізеді. Recently arrived in Kazakhstan and I really Домбыраны алғаш телевизордан көріп көңілім ауды. Осындай қарапайым аспаппен санқилы дыбыстар шығарып күрделі туындыларды ойнау өте таңғаларлық нәрсе. Мен қазақтың күйлерін, әуезді әндерін жақсы көремін. Музыка арқылы қонақжай халықтың халқын танып жанын түсініп жүрмін. I arrived here on the television. Қазақтың домбырасын үйренем деген құлшыныс танытып оқығысы келетін адамдар саны өте көп. Үлкен адамдар соның ішінде. Міне өзіңіз көргенде жаңағы оның ішінде өзге ұлт өкілдері бар, дәрігерлер бар, заңгерлер бар. Қазір көбі келіп оқып жүр. Енді мен бұл жерде мақсатым үлкен оркестр құрып, әртүрлі ұлт өкілдері бірге келіп кеңес, ерке салқын орындап жатса, жаңағы еркем айтып отырса, қандай керемет деп өзім ойлаймын. Домбыра ұрпақтан ұрпаққа бабалардың үнін жеткізіп, ұлы даланың сазды сарынын жырлап келеді. Елімізде жыл сайын қасиетті аспапты қолына алып, үлкен кіші қалаларда халық алаңға күймен шығады. Жыл сайын шілденің бір күні ұлттық домбыра күні аталып өтеді. Ол үшін көкпар жай әуестік емес, өмірінің мәні. Александр Пупенко сүйікті ісіне саналы ғұмырын арнап келеді. Қазақтың ұлттық спорт түріне деген қызығушылығы кәсібін анықтап бергендей. Бүгінде ол көкпардан еліміздің ең үздік шабуылдаушысы атағына ие. Александрдың кәсіби жолы 14 жасында басталған, ал 16 жасында елордалық команда сабында өнер көрсете бастайды. Ептілігімен әрі жойқын шабуылдарымен танылған жігіт 20-ға келгенде Қазақстанның ұлттық құрамасына қабылданады. Спортшы көкпарды рухы мықты, жігерлі азаматтар таңдайтынын айтады. Трус, можно сказать, не играет көкпар. Александр Пупенко көкпардан Азия ойындары мен әлем чемпионатының жеңімпазы. Ал Қазақстанның 100 жаңа есімі республикалық жобасының екінші кезеңінде ақтық сынға шыққан. Біз көкпарды не можем уже. Есть свои травмы. Көкпарсыз өмір сүре алмаймын. Әрине жарақат алғанда тағы 1-2 маусымнан кейін тоқтаймын деп ойлайсың. Бірақ бәрібір атқа мінбей жүре алмайсың. Ипподромға қайта келіп, сәйгүліктерімді көріп дайындала бастаймын. Көшпелі халықтардың ат үстінде ойналатын ойыны бүгінде ерекше танымал болып келеді. Жергілікті жастар арасында қызығушылық танытушылар көп. Александрдың өзі біраз уақыт Ақтаудың жастар құрамасын жаттықтырған. Ал қазір көне атты спорт түрін халықаралық деңгейде кеңге насихаттап жаңғыртуды армандайды. Можно сказать, сейчас молодежь наступает на пятки уже. Один лучше другого. Мечта, что хотелось, чтобы... Артымыздан ерген жастар бар. Бәрі де бірінен бірі озған мықты. Көкпаршыларға арнап, жыл бойы командамен көкпар ойнауға болатындай Барыс арена іспетті алып әрі жабық ипподром салып берсекен. Сонда шетелден командалар шақырып, жиірек турнирлер өткізуге болар еді. Командны, что приглашали разные страны, что приезжали, почаще проходили турниры.
Александр Пупенко, жастар арасында өтетін Азияның бірінші чемпионатында Қазақстанды құраманың сәтті өнер көрсететініне сенімді. Дарабоздар додасын бұйыл мамыр айында Алматы қабылдайды.